Түсінесің бе, Айғаным, мен біраз ойланып көрдім. Бізге әлде қашан бірге тұрып, некеге тұратын уақыт жетті ғой, қарапайым адамдар сияқты. Бұл сөздер кешірім сыйлап тұрған Рим императорының паң үніндей айтылып, мінсіз ас үйдің ішінде ілініп қалғандай болды. Анаргүл қарсы алдында отырған ер адамға қарап, қатты күліп жібермеуге барынша тырысты. Сенбінің таңы керемет басталған еді. Сағат 10. Ешқайда асығудың қажеті жоқ. Ешкімді ояту, тамақтандыру керек емес. Бас киіміңді ки деп үгіттеудің де керегі жоқ. Анаргүл күн сәулесіне малынып тұрған бос пәтерде оянды. Ол асықпай мыстуркада кофе қайнатып, кондитерлік дүкеннен алған эклерлерді шығарып, жаңа ғана алынған, керемет ыңғайлы, фисташка түстес велюр диванға жайғасты. Бұл диван бар болғаны бір апта бұрын өзі ойлап тауып, өзі жалғыз жүзеге асырған үлкен жөндеуден кейін алынған еді. Өз өмірінің осы бір жайлы сәтіне сүйсініп отырған кезінде есік қоңырауы соғылды. Анаргүл ешкімді күтпеген, курьерлер әдетте алдын ала хабарласатын. Ол амалсыздан кесесін қойып, жібек халатын іле салып, есікті ашты. Есіктің алдында Ербол тұр еді. Сол баяғы Ербол еркіндікті сүйетін, әйел жүректерін жаулап алатын, 2 рет үйленуге ұсыныс жасап, 2 рет соңғы сәтте тайқып кеткен адам. Тіркеу бөліміне бір апта қалғанда, мен тұрмыстық өмірге дайын емеспін, маған еркіндік керек, неке махаббатты өлтіреді деп қашып кететін. Жоғалып кетеді, қайта пайда болады, мәңгілік махаббатқа ант береді, сосын тағы жоғалады. 2 баласына алиментті ол, әрине, тек адал адамдар өмір сүретін параллель әлемде ғана төлейтін. Ал бұл өмірде туған күндері мессенджер арқылы ашық хат жіберіп, кейде өмірдің мәні туралы философиялық әңгімелер айтып қоңырау шалумен шектелетін. Олардың соңғы кездескеніне 10 жылға жуық уақыт өтіпті. Уақыт қатал мүсінші. Бұрын кез келген студент қызды гитарасымен баурай алатын сымбатты жігіттен енді тек көмескі көлеңке ғана қалған. Басында айқын тақырлана бастаған жерін ол шашын жапсыра тараумен жасыруға тырысқанымен сәтсіз еді. Иықтары түсіп кеткен. Джинсінің белдігінен салбырап тұрған қарны анық көрінеді. Ер адамдар беделдің белгісі деп санайтын, шын мәнінде зат алмасу мәселесінің көрінісі болатын сол еңбек қарны. Ербол қолында мыжылған 3 қалампыр гүлі мен бисквит рулетінің қорабын ұстап тұрды. Қораптың бетінде 40 акция деген жапсырма көзге бірден түсті. Анаргүл есік жақтауына сүйеніп тұрып қалды. Оны тек таза, тіпті антропологиялық қызығушылықпен ішке кіргізді. Ербол дәлізде ұзақ шешінді, күрсініп қабырғаға сүйеніп тұрды. Көз жүгіртіп, едендегі керамогранитті, жарықтандырылған үлкен айнаны, кіріктірілген шкафтарды бағалай қарады. Оның көзінен күрделі ой жүріп жатқанын аңғаруға болатын. Ол мұндай интерьер журналынан шыққандай көріністі күтпегені анық еді. Оның есінде Анаргүл әлі күнге дейін созылған жемпір киген, сорпа қайнатып, ескі джинсыдан баласына шорты тігетін, шаршаған әйел болып қалған сияқты. Олар ас үйге өтті. Анаргүл оған жаңа демделген шай құйды, өзі суып қалған кофесін алды. Ербол шайды ұрттап, абайлап ішіп отырды. Анаргүлдің сабырлы, сәл мысқыл аралас көзқарасынан қысылғандай. Әдеттегідей алыстан бастады. Дүкендегі бағаның қымбаттағанына, жұмыстағы жастардың үлкендерді сыйламай кеткеніне, кенеттен көтерілген қан қысымына, бұрынғы бірге тұрған әйелінің жүйкесі жұқа, пайдакүнем болғанына шағымданды. Анаргүл оны аса қызық емес радионы тыңдағандай тек фон ретінде тыңдап отырды. Оның тынымсыз қимылдаған қолдарына қарап отырып, 20 жыл бұрынғы күндерді есіне алды. Қар тазаланбаған аулада сынған шананы сүйретіп келе жатқанын, ішінде тісі шығып жатқандықтан жылап жатқан кішкентай Қайырғали, қасында аяғы тоңғанын айтып жыламсырап келе жатқан Даша, ескі күртесінің қалтасында жалақыға дейін жететін бар болғаны 300 теңге. Сол кезде Анаргүлдің арманы біреу ғана еді, жай ғана жатып көзін жұму. Біреу келіп арбаны алып кетсе, тамақ пісірсе, балаларды ұйықтатса, бір күшті адам. Бәрін өзім шешемін, сен демал десе, бірақ сол сәтте Ербол жанында болған жоқ. Ол өзін іздеп, жалдамалы бір бөлмелі пәтерде кезекті музасымен жүрген. Қазір Қайырғали ірі айтам компанияда жұмыс істейтін әзірлеуші. Өз пәтері, жақсы көлігі бар. Ай сайын анасына қомақты ақша жіберіп, анашым, өзіңе әдемі бір нәрсе алып ал дейді. Ал Даша басқа қалада магистратураны аяқтап жатыр. Аудармашы болып жұмыс істейді. 3 тілді еркін меңгерген. Білім алып, өз аяқтарына тұрды.
Олар анасын қатты жақсы көреді, ал әкесін тіпті білгісі де келмейді. Ол олар үшін тек ескі альбомдағы бір сурет қана. Анаргүл де өзгерді. Қорғансыз, тастанды әйелден ірі компаниядағы бөлім басшысына айналды. Ол жеткізушілерден жеңілдік алуды, тар аулада шебер тұрақтауды, ағзасына қанша ұйқы керек болса, сонша ғана ұйықтауды үйренді. Ал енді, міне, өмірден қажыған, еркін қыран оның жаңа сүйінде отырып, акциямен алынған рулетті жеп отыр. Білесің бе, айғаным, мен соңғы кезде көп ойландым деп Ербол алға еңгейді. Жаман әдеті әлі автомат режимінде жұмыс істеді. Мен өмірде әрең іздедім, әрқайда асықтым, ал шын қазынам жанымда екен ғой. Сен менің бірегейімсің, ерекше, қайталанбассың. Ол қолын оның қолының үстіне салуға тырысты. Анаргүл жұмсақ, бірақ төзімді түрде қолын үстелден алып, қағаз майлы қалды. Ой, сол қысық қырын көтеріп, бір қырын қиғаш қарады. Бірегей, мен шын айтып отырмын. Ербол ренішпен күрсінді. Мен бәрін түсіндім. Біз енді қыз-келіншектер емеспіз, енді орнықтыру, өзіміз үшін бірге өмір сүру керек. Мен ұсынамын, мүлде біргейік. Анаргүл орындыққа артқа отырып, ер адамға мұқият қарады. Жүрегінде бірде-бір сырға діріл болмады. Бұрын, көп жылдар бұрын, ол бақыттан жылап жіберер еді. Осы сөздер үшін дүниедегі бәрін берер еді. Ал қазір бұл сөздер теледидардағы арзан шаңсорғыш жарнамасы сияқты естілді. Өте мәжбүрлеуші, өте уақытсыз. Ербол, деді ол таңертең алғаш рет есімін атап, даусында төмен түсірілген жұмсақтық бар еді. Ол ақылды емес, жасөспіріммен сөйлескендей, маған бір ғана логикалық дәлел берші. Неге мен сенің әйелің болуым керек? Ербол қимай жыпылықтады. Сұрақ айқын, оның сценарийіне сай емес еді. Оның жоспарына сәйкес, ол жылап мойнына секіріп, жаңа жапқан жүргектерді төсеп қою керек еді. Қалай дегені? Ол басын қырды. Жарайды, отбасы ғой, бірге болу керек. Нақтырақ айт. Анаргүл қолын кеудесіне қойды. Балалар өсті, оқып бітірді, өздерін өз асырайды. Мен жұмыс істеймін, жақсы табыс табамын. Ешкім менен ештеңе сұрамайды, ештеңе алмайды. Күнделікті тіршілік автоматизмге айналған. Кран ағызады, машиналар жүреді. Маған күйеу керек пе? Өмірімнің осы кезеңінде сенен қандай практикалық пайда бар? Ербол ашуланып тік тұрды. Беті қызарды. Оның жан дүниесі терең ренжіген сияқты. Пайда күнем әйелсің. Руханилық жоқ. Тек практикалық пайда. Анаргүл, сен бухгалтер сияқты сөйлейсің. Неге бұл серіктестік? Қасыңдағы иық. Ол басты козырын көрсету үшін әсерлі үзіліс жасады. Біз бәрін бірге шешетін боламыз. Тыныштық. Анаргүл көзін алмай қарады. Бәрін бірге шешеміз, керемет. Көз алдында километрлер мен тонна шешімдер жылдам өтіп жатты. Оларды ол өзі, мүлде жалғыз, бос пәтерде балалар ұйықтап жатқанда шешкен еді. Ол өздігінен отбасын не тамақтандыратынын шешкен. Жалақы 2 айға кешіктірілгенде өзі шешкен. Ұлының сөйлеу проблемалары болғанда қай мектепке беретінін өзі шешкен. Аптасына 3 рет қала шетіне логопедке өзі апарған. Қызға қосымша сабақтарға ақша табуды өзі ойластырған. Құрылыс материалдарын өзі таңдаған, прорабтармен күрескен, бюджетті өзі есептеген. Трассада, жаңбыр астында өздігінен жарылған дөңгелекті ауыстырған. Эвакуатор сол кезде жалақының жартысына тең болған. Өзіне берілген сынақтан сынбауды өзі шешкен. Ал қазір өмірден қажыған, салбырап кеткен ер адам акциялы рулет ұсынғанда бірге шешім қабылдаймыз дейді. Не шешеді өзі? Қан қысымына арналған дәрілерді қандай тұсталамыз? Тоңазытқыштағы сүйікті докторлық колбасасын қай сөреге қоямыз? Кешке қай арнаны көреміз? Ол фисташка диванда жатып, қарнын қасып жатқанда, әлде ол оның сыйлығын қайда жұмсайтынын шешкісі келеме? Анаргүл шыдай алмады. Ол күлді. Бұл ренжіген әйелдің истерикалық күлкісі емес еді. Бұл абсурдты көрген адамның шынайы, еркін күлкісі еді. Ербол орындыққа тығылды. Ерні қанағатсыз сығыла түсті. Не күлкілі? Деді ол. Нормалды сөйлесіп отырдық. Неге бастайсың? Анаргүл көз бұрышын майлықпен сүртіп тынысын реттеді. Керемет, Ербол, керемет. Бірге шешеміз дейсің ғой, мына 20 жыл бойымен сенсіз бәрін қалай шешкенімді айтып бересің бе? Қымбаттым, күйеуім. Қайда болдың, серіктес?
Менің балаларға қысқы күртелерге ақша табуым керек болған кезде сен қайдасың? Ербол дереу қорғаныс режиміне көшіп, өзін құрбан сезінді. Ербол әдеттегі ойынға кірісті, аяушылыққа сүйенді. Мен білмедім ғой, саған қаншалықты ауыр екенін. Мен қателестім, түсінесің бе? Барлық адам қателеседі. Мен ақымақ болдым, жас едім, ақымақ бір нәрсе іздеп жүрдім. Ал енді түсіндім, жылдардан кейін түсіндім, сен бірегейсің, мен сенсіз ешкімге мұқтаж емеспін. Жүрегімді ашып келдім. Ал сен менімен ойнап отырсың ба? Ол оған ит сияқты қарады. Бұрын бұл көзқарас Анаргүлді бірден жылауға, тамақтандыруға, жылуға, кешіруге итермейтін. Бірақ қазір сиқыр ұшып кетті, фокусшы қартайды, оян өліп, цилиндрді құмырсқа жеп кеткен. Анаргүл оған қорқынышты салқындықпен қарады, ешқандай ашу жоқ, ешқандай өшпенділік жоқ. Ол баяу үстелден тұрды, терезеге жақындап, ауыр зығыр перденің мінсіз сызығын түзетті. Білемісің бе, Ербол? Даусы салқын әрі тыныш шықты. Мен өте қуаныштымын, сен бәрін түсіндің. Шын айтсам, бұл сенің жасқа лайық үлкен жетістік. Ол сақтықпен үнсіз қалды. Жалғасын күтті, үміттенді. Анаргүл оған бұрылып күлімсіреді. Күлімсіру сыпайы, міндетті, сауда орталықтарындағы ызалы сатушыларға күліп тұрғандай. Енді әрі қарай қателес, Ербол, бірақ тек менімен емес, ер адамның беті тартылып қалды. Ол соңғы сәт екенін түсінді, енді шайда болмайды, жүріктен сөйлесулер де болмайды, жылы төсектер де жоқ. Ыңғайлы құтқаратын жер есігін дәл оның қап-қара қайық алдынан жапты. Ол кенеттен тұрып, ашуланып, дура, деді. Қартайғанда жалғыз қаласың. Мысықтармен сөйлесіп отырасың. Кімге керек боласың 5 жылдан кейін? Мақтаншымен, деп өзінше жаншылды. Өте мақтаншақ. Ол өкпесін шығарып, кіреберісте етіктерін киіп жүр, аяғына қысқыш салып алмайды. Анаргүл үнсіз ас үй есігінде тұрды, қолын қиялап жауап бермеді, дауласқан жоқ. Оның алдында ақталу абыройына жат еді, есіктің қаққаны сезілді. Қадамдары ауыр баспалдаққа соғылды. Лифтке ашуланып кірмеді. Анаргүл есіктің құлпын 2 рет бұрап ашты. Келіп ас үйге оралды. Ербол ішкен кесесін алып, оны ыстық сумен және қалың көбікпен мұқият жулап, оның ақымақ қонағын естен шығарды. Акциялық рулеттің пластик қорабын дірілдемеген қолымен тік қоқысқа лақтырды. Шымыжылған қалампырды да сол жерге тастады. Ас үй қайтадан мінсіз болды. Анаргүл қонақ бөлмеге кіріп, өз мінсіз, ешкім баспаған фисташка диванына жайғасты, планшетін алды, суық болса да. Әлі дәмді кофесін ішіп бітіп, ол Кавказ минералдық сулары бар санаторийлерді брондау сайтына кірді. Қазан соңына дейін тауларға көрінісі бар нөмірді өзі таңдайды. Өзі төлейді, өзі барады. Бұл оның өміріндегі ең керемет шешім болды.